Ауғанстан мен Пакистан шекарасындағы Торхан бақылау өткізу бекеті жұмысын қайта жандандырды. Естеріңізде болса, өткен аптаның аяғында мұнда екі ел шекарашылары арасында қарулы қақтығыс басталған еді. Оған пакистандықтардың бекетте қоршау тұрғызу жұмыстары түрткі болған. Соның салдары атысқа ұласып, қос тараптан үш адам ажал құшқан, тағы 20-дан астамы жарақат алды. Арасында бейбіт тұрғындар да бар. Торхан жабық тұрған бір апта ішінде бекеттің екі жағынан да кезек күткен жүздеген жүк көлігі мен мыңдаған адам жиналып қалған.